Арма қадірлі көрермен, Сара сөздің бүгінгі мейманы сөз мәдениеті мен қазақ тілін оқыту мәселелерін зерттеп жүрген әдіскер ғалым, педагогика ғылымдарының докторы, профессор Жанат Дәулетбекова. Жанат апай, қош келдіңіз біздің студиямызға. Қазақ тіліндегі сөз мәдениетін сонау Ахмет Байтұрсыновтан бастап, Мәулен Балақаев ағамыз, Рәбиға Сыздықова сынды атақты ғалымдар, профессорларымыз зерттеді. Сол кісілердің ізін жалғастырып, қазақ тілін оқытудың әдістемесінің жаңа тенденцияларын көрсетіп жүрсіз. Қазіргі бағыт қандай бағыт? Рахмет, Қарагөз, орын сұрақ. Шын мәнінде сөз мәдениеті 20-шы ғасырдың басында басталды десек те, оның арғы жағы біздің бабаларымыздың қызыл тілді сөздің басы, өнердің басы деп бағалаған бабаларымыздың болмысымен, бітінімімен, ұлттық танымымен, ділімен сабақтасып жатқанын көруге болады. Асан Қайғының таза мінсіз асыл сөз ой түбінде жатады деген толғауынан бастап, бердегі қандай ұлы тұлғалардың мынау ұлы сөздеріне ден қойсақ, соның бәрі сөз мәдениетіне барып тіреле деген. Сонда бұның себебі не деген бір сұрақ туды. Сөйтсек, ұлы Абай соның негізгі түйінін түйген екен. Абай айтады, адам баласы Алланың ерекше махаббатпен жаратқан сұлтан болмысты туындысы дейді. Ал сұлтан деген кім? Ол әрине ең бірінші кезекте билеуші. Ал айналасындағы өзі үшін жаратылған дүниені билеу үшін сұлтан ең бірінші өзін билеу керек. Ал қазақ айтады, сөз қадірін білгенің өз қадіріңді білгенің дейді. Олай болса, кез келген сұлтан болмысты адам өзінің қадірін арттыру үшін ол бірінші кезекте сөз мәдениетін сақтау керек екен. Сонда сөз мәдениетіне қатысты мынау негіздер, әдетте бір әдіснамалық негіздер іздейміз, соны іздеген кезде ғылымнан бұрын халықтың анау қазына қойнауында жатқан дүниелерді ақтарып көрдім. Біздің ақын жыраулардың бұл мәселеге соқпағаны жоқ екен. Мысалы, Шал ақынның мынандай керемет сөзі бар. Айтайын сөзді ерінбей, бойымды бұлан керілмей, айт дегенде кей адам бай балаңды өлімдей. Жылы қылып сөйлейін базардың алтын мөріндей, сұлу қылып сөйлейін қос жорған мініп ап түскен жаңа келіндей. Ал енді одан берді келсек, мынау сөз мәдениетіндегі дауыс, ырғақ, мәнер деген нәрсе де ерекше ғой. Ал біздің базар жырау бабамыз айтады, ызғытып айда дауысыңды іңірде шайдан көшкендей дейді. Сонда мына сөздің мазмұны ғана емес, оның жеткізілуі де солай болу керек деген. Біздің данабайымыз тағы айтады, ғылым деген ешкім жанынан шығармайды дейді. Ол жаралып, жасалып қойған нәрселерді сезу арқылы жасалады дейді. Яғни көзбен көріп, ақылмен біліп. Ендеше сол сөз мәдениеті ғылымға келген кезде біздің Ахмет бабамыздың да ұстанған дүниесі сол екен. Тілдің жанды дүние екенін, тілдің адам болмысымен біте қайнасуға тиіс дүние екенін кәдімгі ғылыми жүйелеп отырып, жас ұрпаққа жеткізу дегенде. Сондықтан ол кісі дәл солай атап айдар тақпаса да, сөз мәдениеті мәселесі осының тілді оқыту жүйесінде бүкіл өн бойында өзек болып отырады. Ал енді сөз мәдениетін арнайы оқыту керек дегенді айтқан Мәулен Балақаев, жаңа сіз өте дұрыс айтып отырсыз, кеңестік идеологияға сөйлейтін адам керек болған жоқ. Өйткені сөйлейтін адам болу үшін ол ойлайтын адам болу керек. Ал ондай адам кеңестік идеология қажетсінбегендіктен оған жол бермеді. Ол кісінің жазған дүниелері сол бір зерттеу деңгейінде қалды. Ал берде Рәбиға Сыздық апамыз, академик, кәдімгі қазақ тілінің аңыз анасы, абыз анасы, ол кісінің өмір бойы ұстанған дүниесі осы сөз мәдениеті. Ал сөз мәдениетін сақтау үшін, оны жоғалтпау үшін ол ең бірінші кезекте жас ұрпаққа жету керек. Осы дүниені айтады ол кісілер. Ал сөз мәдениетінің негізін кәдімгі жаңа заманға қарай зерттеп-зерделеген Нұргелді аға уәли. Осы кісілердің жасаған теориялық дүниесін енді мектепке, білім жүйесіне әкелу деген нәрсені біз сияқты әдіскер ғалымдар жүзеге асыру тиіс деп санадық. Енді осы орайда біз мұны тәуелсіздігіміздің 30 жылдығын тойлағалы жатырмыз ғой. Қандай қуанышты сәттер еліміз үшін, халқымыз үшін. Сол кездері қазақ тілін оқытпау керек деген де пікірлер болды. Мысалы, оқыту мәселесі тоқтан қырап қалды, бір тоқырау кезең болды. Сонда сіз қазақ тілін оқыту керек деп мақалалар жаздыңыз. Осы кезеңді еске алатын болсақ, есіңізге не түседі? Тәуелсіздік кезеңінің алғашқы жылдары ол бір ерекше адамдардың рухани бір серпін алған жылдар деп айтар едім. Мен сол кезде Ыбырай Алтынсарин атындағы Білім академиясында жұмыс істеп жүрдім.
біздің башымыз Немеребай Нұрахмет деген бір өте ұлтжанды кісі болды. Сол кісінің бізге ең бірінші тапсырған дүниесі, біз ұлттың кеңестік кезеңде жоғалып қалған дүниесін өзіне қайтаруымыз керек. Қай нәрсені оқытсақ та әсіресе халықтың рухына, халықтың рухани дүниесіне қатысты тілді, әдебиетті, тарихты оқытқан кезде біз соған мән беруіміз керек деді. Бұл сөз мәдениетінде алғаш зерделген тұсы сол кез. Өйткені тілді оқытудың түпкі нәтижесі оқушының сөз мәдениетін қалыптастыру. Яғни оны дұрыс сөйлеуге, жүйелі сөйлеуге, шебер сөйлеуге үйрету деген жолдарды табу керек болды. Өйткені грамматикаланған тілден сөйлейтін тілге қарай ауыстыру деген мақсат қойылды. Сондықтан сол тәуелсіздік жылдарда осы дүние жолға қойылған болатын. Елбасының айтқан елдіктің жеті тұғыры, салт-дәстүріміз, тіліміз, дініміз, рухани біздің болмысымыз туралы біраз нәрсе айтылып жатыр ғой. Мынау қазіргі жастарымыздың сөз мәдениетінің өзгеруі, сөз қорының жұтаңдығы, оларды қалай тартуға болады, әдебиетті оқуға. Мына әдеби кітаптардағы сіздер сөз мәдениетін қарайсыздар ма? Жоқ, күнделікті өмірдегі ауызекі сөйлеу мәселесі ма? Осы туралы айтыңызшы. Біз қайсына көбірек мән беруіміз керек? Неден бастауымыз керек жалпы саты ретінде? Бұларға ылғи да табан тіреміз ғой кез келген мәселеде. Сонда Жүсіпбек Аймауытовтың керемет сөзі бар. Оқыту кітаптан өмірге қарай емес, өмірден кітапқа қарай жүру керек деген. Сондықтан сіздің қазіргі айтып отырған ойыңыз өте керемет. Шын мәнінде біз жаңағы жасанды, жаттанды дүниені қойсақ білімнің негізіне, онда ол балаға сіңбейді. Сондықтан бүгінгі заманның тілі қандай болу керек, бүгінгі заманның тілі мынау бәсекелестікке бейім қоғамда қалай қалыптасу керек деген нәрселерді бірінші кезекте алуымыз керек та, біздің жаңағы ұсынып жүрген сөз мәдениеті, шешендік дегендер, ол біздің анау бабаларымыз айтқан шешендік емес. Бүгінгі мына көпшіліктің алдында, шаршы топ алдында сөйленетін жүйелі сөз, түсінікті сөз, мазмұнды сөз, дәлелді сөз, дәйекті сөз. Міне осылардың қосындысынан сөз мәдениеті деген шығады. Ендеше бүгінгі мектеп соған қарай бет бұруы керек. Бұл 2000-ші жылдары кәдімгі бағдарламасы түзіліп, оқулықтар шыққан дүние. Бірақ өкінішке орай 2004-ші жылдан бастап біздің министрлік мына ұлттық бірыңғай тест деген енгізді. Ал тест ол нағыз баланың тілін байлайтын дүние болып шықты. Өйткені онда тек қана жалаң грамматикалық, фактологиялық білім ғана тексерілді. Мысалы зат есім деген не? Зат есімді тап деген. Ал ондай жерде қайдағы сөз мәдениеті? Сондықтан мен мұғалімдерді ешбір кінәлай алмаймын. Мұғалімдер біздің жазған оқулықтарымызды сөз мәдениетіне арналған, шешендікке арналған, көпшілік алдында сөйлеу мәдениетіне, пікірталас мәдениетіне арналған кітаптарымызды тартпаға салып қойып, қайтадан грамматиканы оқытуға мәжбүр болды. Ал енді осы оқулықтардың барлығы қанша қыруар еңбек. Егер де сіздер ұстаздар қауымы болып, қазақ тілінің мамандары бар, тіл институты бар, бәріңіз бірігіп, мысалы, сол министрлікке жазсаңыздар, бірыңғай тест басқа пәндерге. Пайдаланылса, ал қазақ тілі мен әдебиетіне байланысты, қазақ тарихына байланысты тестілеу болмаса? Ол айтылмай қалған жоқ. Біздің ұлтымыздың зиялы қауым өкілдерінің барлығы көтерді. Білім саласындағы барлық мамандар көтерді. Міне, Құдайға шүкір, соңғы 2-3 жылда біз сол тесттен құтылдық бірде-бірде. Енді қазір эссе жазуға, жаңа балалардың өзінің ойын, пайымдау мәтін түрінде жазу деген дүние келіп жатыр. Мектепте отырған бала ертең отбасы. Сондықтан да болса керек, біздің қадірлі үлкен тұлғамыз Халел Досмұхамедұлы айтады, мектептің тілі бола алмаған тіл мемлекеттің тілі бола алмайды дейді. Міне біздің ең үлкен принципіміз осы болу керек. Сонда жаңа мектепте үйрететін тіліміз, мектепте меңгертетін тіліміз қоғамның тіліне, мемлекеттің тіліне айналу керек. Ал оны айналдыру үшін шын мәнінде ол баланың жанына жақын, жүрегіне жақын, талабына лайық және оның сұранымын қанағаттандыратындай деңгейде оқытылу керек. Сондықтан да тек қана грамматикаға байлап қоюға болмайтын сияқты жалаң сөйлеуге үйретемін деген нәрсе де жүзеге аспайды. Бұл екеуі бір-бірімен ажырамайтын дүние болу керек. Егер оның грамматикасы, ережесі болса, сөйлеуге үйрету оның практикасы. Ал тіпті футболды да ережесін білмей ойнай алмайды ғой алаңда, сол сияқты ережені үйрету керек. Бірақ ереже дұрыс сөйлеу үшін, мәнді сөйлеу үшін, мазмұнды сөйлеу үшін үйретілу керек. Біздің қазір ұстанған тенденциямыз сол болып отыр. Эссе деп жатсыз, кәдімгі шығарма ғой ол енді. Пайымдау мәтіні. Пайымдау мәтіні. Ендеше мына басқа ұлт өкілдері қазақ тілін үйренгісі келіп жатады. Бірақ кездескен кезде айтатыны,
мына ғаламторда Instagram парақшасы болсын, YouTube желісі болсын, ыңғайлы, өте қолайлы бағдарламалар жетіспейді дейді. Осы қаншалықты шындыққа жанасады? Шындыққа жанасады. Әне көрдіңіздер ме? Басқа ұлт өкілдері бүгінгі күні енді заман өте тез дамып жатқандықтан әргім уақыт үнемдейді ғой. Бір жерге барып, отырып, дәптерін шығарып, ұстазбен сабақ өткеннен көрі, өзі қолындағы смартфоны арқылы, телефоны арқылы қосып, сол қосымша арқылы үйренгісі келеді. Мына сіздер тіл мамандары осыған қатты мән берсеңіздер, себебі бұл халықтың өтініші, басқа ұлт өкілдерінің. Ал ол өте ыңғайлы болатын болса, бәрі қолданар еді. Иә. Енді екінші тілді үйретуде бүкіл осы салада жүрген кісілерге топырақ шашуға болмайды деп ойлаймын. Оның ішінде де озық үлгілер, кәдімгі озық дәстүрлер бар қалыптасқан. Мысалы, кез келген мемлекетте екінші тілді оқыту ол деңгейлік түрде жүзеге асу керек. Бір деңгейден екінші деңгейге ұласып, кеңейіп, дамып отырып меңгертілу керек. Сол деңгейлік оқыту біздің мектебімізде болмай тұр ғой. Оның оқулықтары жасалған, бағдарламасы түзілген, бірақ жаңартылған бағдарлама келген кезде ол өзі сахнадан шығып қалған жайы бар. Оны енді студияда айтпаса қайда айтамыз. Ал енді сол деңгейлік оқытудың профессор Фаузия Оразбаева бастаған топ жасаған ол дүниені, оның ерекшелігіне тура жаңағы айтып отырған баланың өмірімен байланыстыра оқыту. Бізде көбінде мынау мемлекеттік тілді қазақ тілін екінші тіл ретінде оқытуда елтанымдық материалдарға көп мән беріледі. Яғни қазақтың салты, дәстүрі, тіпті қазақтың баласының өзі білмейтін жаңа киіз үйдің түрлі жабдықтары деген салт дәстүрлер. Ал ол тіл үйренушіге өте қиын. Ол нәрсені жоғары деңгейде беру керек, төменгі деңгейде емес. Егер осы нәрсені бір жақты етіп шешетін болсақ, ол оқулықта өзінің қызметін атқарады және тіл үйретуде өзінің мазмұнына сай болады деп ойлаймын. Кәдімгі ағылшын тілін кезінде 5-ші сыныпта үйренген сияқты, this is a table деген сияқты қарапайым дүниелерден бастаса дейсіз ғой. Дұрыс айтасыз. Сонда ғана ол шынымен де баланың жүрегіне жетеді. Ал енді қазақ айтады ғой, зорлап қосқан тазы түлкі алмайды деп. Сонда ана өзіне керек емес нәрсені үйреткеннен кейін ол балаға сіңбейді. Өзіңіз көтеріп жүрген білім беру бағдарламасының негізгі мақсаты, яғни осы оқулықтарды пайдаланып, оқушыларымыз жеңіл түрде қазақ тілін игерсе дейсіз ғой. Иә, игерсе дейміз. Оның енді нақты жүзеге асу жолы қазір амандық болса бір жаңа бағдарламалар түзілетін бір жақсы хабар бар. Сол кезде бастауыштан бастап тілдің грамматикалық жүйесін, теориясын бермей, керісінше ол жақта балаларды тыңдауға, тыңдау мәдениетіне, оқу мәдениетіне, сөйлеу мәдениетіне біртіндеп тарта отырып, 6 мен 10 сыныптың арасында жаңағы ғылыми жүйесін, оның да өзін таза ғылыми тұрғыдан емес, сөйлеуге бейімдей отырып, функционалдық сауаттылық дегенді қазір көп айтамыз ғой, яғни тілді сол жұмсауға, сөз жұмсауға, тіл жұмсауға негіздей отырып үйрету деген. Содан кейінгі үшінші сатта ол сөз мәдениетіне кәдімгі теориялық тұрғыда ары қарай ұласады. Сонда осы сатымен жүргізілетін оқыту шын мәнінде бала үшін қызмет істейтін болады. Бір жағынан мені қызықтырып отырғаны мына әдістемелік оқу бағдарламалары, оқулықтар туралы сөз қозғап жатырмыз ғой. Мысалы, жалпы қазақ тілін оқытатын ұстаз қандай болу керек деген бір сұрақ туындап отыр. Неге десеңіз, кезінде маған сабақ берген Ахмет Жұбанов атындағы мектепте Мусина және Сұраған қызы деген тамаша ұстазымыз болды деп. Сонда ұстаздың көзі жанып, ар жағында жүрегінің лүпілдеп тұрғанын оқушы сезіп отырады. Әдеби шығарманы талдаған кезде жан тәнімен соған беріліп, жаңағы кейіпкермен бірге қайғырып, жылап, одан кейін өз тарапынан бір пәлсапалық ой қосқан кезде ол керек десеңіздер бір деммен, жүрекпен де сезілетін дүние сияқты. Кәдімгі мұғалімді терең зерттеген адам сияқты сіздің қазіргі пікіріңіз. Көне үндінің бір керемет тәмсілі бар екен, сонда айтылады. Ұстаз сақау болса, шәкірті мақау болады дейді. Неге олай дейді? Өйткені кез келген пән, мейлі қазақ тілі болсын, басқа пән болсын, ол ең бірінші кезекте мұғалімге байланысты. Мұғалім идеал,
әсіресе тіл сабағында. Неге өйткені тіл жеке бір өз алдына жаңа физика, математика сияқты бір пән ғана емес. Ол шын мәнінде барлық білімді меңгертудің, барлық дүниені танудың құралы. Сондықтан қазақ тілі мұғалімі деп сұрадыңыз ғой, қазақ тілі мұғалімінің мойнында басқаларға қарағанда 22 есе жүк бар деймін. Неге? Өйткені мектепте 22 пән оқытылады. Ал сол 22 пәнді қалай қабылдау, қалай түсіну, жаңа жазылған мәтінмен жүреді, бәр тіл арқылы меңгертеді. Соның барлығы айналып келген кезде қазақ тілі мұғалімінің не үйреткеніне байланысты. Ал оның үйретері шын мәнінде сол дүниені қабылдау болса, онда ол 22 пәннің сауабын арқалайды. Ал егер қазақ тілі мұғалімі өзі сөйлеуге шорқақ, өзінің жүрегінде тілге деген махаббаты жоқ, балаға деген махаббаты жоқ болса, онда ол 22 пәннің обалын арқалайды. Мен мұғалімдерге дәріс оқып тұрам, сонда тура осы сөзді айтам. Сөйтсем олар шошып кетеді, неге апай, әр пәннің өзінің міндеті бар? Жоқ, әр пән өзінің міндеті болғанмен тіл барлық пәннің өзегі, құралы. Сондықтан да қазақ тілі пәні мұғалімі ол сөзге шешен болу керек. Шешендік қана ол адамның беделін көтереді. Сол бірінші кезекте тіпті ол алдындағы оқулыққа да емес, көріп жатқан теледидардағы хабарларға да емес, ең бірінші мұғалімнің сөзі, мұғалімнің дауысы арқылы тілді қабылдайды. Мысалы, менің өзімнің ұстазым Шекер ағай Оразымбет деген кісі мектепте сабақ берді қазақ тілінен. Сол ағайға қарап жүріп осы саланы таңдадым. Мен өмірімнің мәні тілсіз мүмкін емес сияқты көрінді. Сондықтан да мұғалімнің енді рөлі ол ерекше үлкен. Сіз бір мақалаңызда сөз таптары қатарына одағай мен шылау неге кірген депсіз? Осы сұрақты өзіңізге қойғым келіп отыр. Тоғыз сөз табын жүйелеген біздің ғұлама ғалым Ахмет Байтұрсынұлы. Ол кісі тоғыз сөз табын таптастырғанда оның негізгі төрт критерийін айтады. Бірінші кезекте сөздердің мағынасына қарай, екінші сұрағына қарай, сөйлемде атқаратын қызметіне қарай және түрлену жүйесіне қарай ортақ сөздер бір тапқа бірге деп. Ал енді одағайға шылауға келген кезде осы төрт критерийге де жауап бере алмайды. Сонда бала егер оны сұрамаса, яғни мұғалім әу бастан бұлақтың басын дұрыс ашпады деген сөз. Яғни сөздер таптастырудың негізгі белгілері аталмаған жерде ол шылау туралы, одағай туралы әңгіме тумайды. Ал енді сол төрт критерийге жауап бермесе, онда ол сөздер неге тұр? Міне, әдіскер ретінде мен осының құпиясын іздедім. Шындығында да онда шылау мен одағайдың басқа сөз табында жоқ бір ерекше белгілері, қасиеттері болу керек қой деп. Сонда есіме мынау қазақ ұлттық университеті ғой, біздің кезімізде мемлекеттік университет болатын. Сонда сабақ берген ұстазымыз ақын Қадыр Мырзалиннің бір сөзі есіме түседі. Сонда сол кісі айтқан болатын, қазақ сөзін егер құбылтып қолдана білсек, мағына арқалаған сөздер ғана емес, мағынасы жоқ шылаудың өзі бір шығарманың лейтмотиві бола алады деген. Тамаша. Иә, сол сөз менің есіме түсті. Сонда ол кісінің келтірген мысалы, Сырымбет деген ән бар ғой. Ауылым қонған Сырымбет сағасына, болдым ғашық ақсұңғар баласына, бидайыққа лайық қарағмай, бөктергіге жем болып барасың ба? Осы барасың ба дегенде бізге қайта айтқызды, осы ба ма әлде да ма деп. Біз барасың ба деді, біреу барасың да деді. Сонда екеуінің қандай айырмашылығы бар деген сұрақ қояды ғой. Содан бәріміз жаңа шулап таласып жатырмыз. Содан бір кезде бір компромистер шықты, екеуін де қатар қолдана беруге болады деп. Сонда Қадыр ағаның айтқан сөз бар, жоқ қарақтарым. Егер екеуін де қатар қолдана беруге болады, бір бірінен айырмашылығы жоқ болса, онда оның біреу әлде қашан шаңғауып қалар еді. Екеуі қатар тұрса, онда екеуінің мағынасы екі түрлі деп. Содан да болу керек дегенге бәріміз тоқтадық. Сонда ол кісінің айтқан да деген қандай жүкті көтеріп тұр? Неге мен мына бүкіл әннің лейтмотиві деп неге айтып тұрмын деп. Сөйтсек ол даңыз қандай мазмұн, қандай мағына көтеріп тұр? Ол жігіттің өкініші, заманға деп айтқан лағнеті, қызға деген қимастығы, өзінің жүрегіндегі бүкіл мұң. Ол енді өнерпаз жігіт қой. Сондай жігіттің жаңағы сырттатылып, керісінше малға, байлыққа сатылып бара жатқан қызға деген бүкіл сезімі сол дада байлауы деген. Салмағы бөлек болды. Иә, сондықтан шылаудың да одағайдың да мынау тілдегі орны ерекше. Мәртебелі зат есіммен, мәртебелі етістікпен бірге тұратын оның бойында ерекше қасиеттер бар екен. Соны әдістемелік еңбектерде жазып жүрміз. Тамаша. Мына мән бере оқыту деп аталатын жаңа технологияны ұсынып жүрсіз. Ол қай технология? Иә. Мән бере оқыту деген бұның бәрі сол ұлттық бірыңғай тесттен шықты. Шын мәнінде балаларға
тілді жалпы білімді саналы меңгерту үшін мұғалімнің өзі оны әуелі түсініп алу керек. Кез келген нәрседі түсініп қана қоймай, түйсіну үшін оған мән беру керек. Оқыту да сол сияқты жүру керек. Ұлы Абайдың керемет сөзі бар ғой, ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға дейді. Ақырын жүріп анықпас, еңбегін кетпес далаға дейді. Бұл жай қимылда деген сөз емес. Кез келген нәрсенің мәніне түсініп, әбден меңгертіп, содан кейін барып ары қарай жылжы деген сөз деп ойлаймын мен. Сондықтан да мынау кез келген тақырыпты өткен кезде соның астарына мән беру. Мысалы, қаратпа сөз деген бір сөз бар. Біз оны мектепте қалай оқытып жүрміз? Мектепте айтамыз, ол оқшау сөздің бір түрі. Ол сөйлемде басында келсе соңынан, ортасында келсе екі жағынан, соңында келсе алдынан үтір қоямыз дейміз. Ал шын мәнінде қаратпа сөздің бар қызметі сол ғана ма? Біз жаңа айтып отырмыз, тіл арқылы ұлттық тілді, ұлттық танымды, ұлттық мәдениетті меңгерту керек деп. Ал қазақтың қаратпа сөзі тұнып тұрған сол әдеп екен. Қазақтың балажандығы, мейірімділігі, бауырмалдылығы бәрі біздің қаратпа сөзіміздің өн бойында жатыр. Қаратпа сөзді оқытқан кезде соған мән беру керек. Бір ғана айналайын деген сөз. Қарағым, қалқам. Иә, қарағым, қалқам, қарғам. Қарғам дегенді басқылып қайтыңыз, жол түсінер ме екен? Сондықтан бұның мына ұлттық тілмен байланысы ерекше. Бұл бір қарапайым ғана қаратпа сөз, ал біздің тілімізде ондай дүниелер толы. Сондықтан да тілде көп дүниені беру керек емес, тілде тереңдеп беру. Яғни шын мәнінде балалардың тілге деген қызығушылығы неге жоқ, неге оянбайды деп жатады. Ал ол ең бірінші өзінің тілінің осындай бір қайталанбайтын даралығын меңгерту арқылы жүзеге асады екен. Сондықтан да мән бере оқыту ол ең бірінші кезекте терминдерге мән беру. Терминдеріміз біздің үлкен бағымыз Ахмет Байтұрсынұлының жасағандығында. Ахмет Байтұрсынұлы әрбір терминге ат қойған кезде сол білдіретін тілдік құбылыстың бүкіл табиғатын ашатын сөздерді таңдаған ғой. Жай ғана балаға түсінікті болу емес, сол ұғыммен тығыз байланысып жатқан дүниелер термин екен. А біз терминге мән бергісек, онда бала тілді саналы түсіне бастайды. Оның не екенін. Екінші теорияға мән беру. Яғни біз ережелерді құрғақ жаттатамыз, ал шын мәнінде ережелерімізде ол да Ахмет Байтұрсынұлының негіздеген ережелері. Бүкіл жаңағы білдіретін тілдік құбылыстың табиғаты жан жағынан ашылады. Бұның өзі жеті стратегиясы деп айтады, жеті тәсілі бар. Соның біреуі баланы ой қорытуға мән бере оқыту. Яғни Абайдың керемет сөзі бар: талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым ойлап қой дейді. Абайдан әркім өзі деген табады ғой. Менің Абайдан тапқаным осы тұнып тұрған әдістеме екен. Талап қызығушылығын оят, еңбек өзін іздендір, терең ой. Тек оқыдық ары қарай кете бермесін, ол содан терең ой түйсін. Яғни оның дүние танымын кеңейтсін алған білімі. Одан кейін қанағат. Өзі алған жаңа дүниеден, өзіне пайдалы дүниеден ол қанағат табу керек. Одан тұшыну керек, қуану керек сол тапқанына. Сонда ғана ол оның бойына сіңеді, санасына сіңеді, ойына орнығады, жүрегіне жетеді. Сол кезде ол білім шын мәнінде баланың шынайы біліміне ұласады екен. Ал ең соңындағы рахым деген кез келген білім ізгілік. Ал ізгілікпен алған білімді ізгілікке жұмсау дегеніңіз рахым болып шығады екен. Сонда біздің мән бере оқытуымыз айналып келген кезде баланы тілден алған білімін рахыммен жұмсауға үйрету. Әуелі ол туралы дүние таным қалыптастырып алу. Менің тілім қандай тіл? Әлемде 5000-нан аса тіл болса, яғни 5000 түрлі дүниені қабылдау бар деген сөз. Ал тіл үйрену арқылы біз ата-бабамыздың танымы, ата-бабамыздың рухы, ата-бабамыздың ділі деген нәрсені қоса танытамыз. Міне біздің ұсынып жүрген дүниеміз осы нәрсені жан-жағынан танытсақ деген ой. Екен. Тілді құрғақ үйрету бір басқады. Түсініп, түйсініп үйрету, оны ой елегінен, жүрек тамырынан өткізу деген ол мүлдем бөлек нәрсе. Қазақ Британ техникалық университетінде абайтану курсын оқытасыз. Енді Хәкім Абайдың толық адам, кемел адам деген түсінігі бар ғой. Біріншіден ондай адам қандай деп ойлайсыз? Және екінші осы сұрақтың жалғасы, бүгінгі күні кемел адам деп осы руханиятқа еңбек сіңірген адамдардың ішінде кімдерді атар едіңіз? Техникалық жоғары оқу орындарының арасында бірінші болып біздің Қазақстан Британ техникалық университеті абайтану курсын кіргізді. Электив курс ретінде оқытылады. Ең қуанатын нәрсесі сол пәнге жазылатын студенттер көбейіп келе жатыр. Өйткені абайтану ол абай туралы ақпараттармен шектелмейді. Біз тек қана абайдың өзінің шығармашылығына дендей отырып оқытамыз. Есіме түсіп отыр Қадыр Мырзалиев ағамыздың айтқан сөзі.
Абайды 40-тан кейін ғана түсіне бастайды екенсің деген. Сөйтсек, қазіргі мен алдымдағы студенттерге қарап, 18-19-дағы балаларға қарап ойланып отырмын. Шын мәнінде Абайды біздің 40-тан кейін түсінгеніміз біздің идеологиямыз басқа болды ғой. Абайдан жат болды. Ал қазіргі тәуелсіздік кезеңдегі жастар арасындағы жалпы елімізде жүргізіліп жатқан рухани жаңғыру дүниелерінің барлығы сол өзіміздегі бар ізгі дәстүрлерді әкелу, соларды ояту арқылы жүзеге асып жатқан арас. Сондықтан да бүгінгі мынау дін, діл деген нәрсені еркін оқып, еркін үйреніп, жаңа ешқандай шектеусіз жатқан студенттер үшін Абай әлемі шын мәнінде рухани қорға азық айналып отыр. Ал толық адам дегеніңіз енді ол Абайдың өзінен асып оны ешкімді айта алмайды. Ол нұрлы ақыл, ыстық қайрат, жылы жүрек. Мен балаларыма айтам, егер Абай сол екі дүниенің тізгінін ғылымның аузымен тек қана жүрекке бергізсе, оның бір мәні бар. Ол суық ақыл, ыстық қайрат. Бірінсіз бірі өмір сүре алмайды, адамға қызмет ете алмайды. Ал екеуінің тоғысында суық пен ыстықты қосқанда жылы болады ғой. Сонда ол жылы жүрек деген нәрсе осы. Жылы жүрек, жүрек иманның ұясы. Ал кез келген маман ең бірінші кезекте ол адам болуға тиіс. Сондықтан да иманы жоқ ол адам, ол адам емес. Тағы да айналып келгенде Абайға соғамыз жаңағы махаббаттың төлеуі махаббат дейді ғой. Ендеше сол сұлтан болмысты адамның өзін жаратқан иеге махаббатпен қарауы ол ең бірінші кезекте өзінің адами қалпын сақтауынан басталады. Сондықтан да болашақ маман осы жағына көп мән беру керек дегенді айтамыз. Ал кімдерді атайсыз дегенде біздің қоғамымыз ондай адамдарға бай. Мынау әсіресе тіл, әдебиет, өнер, тарих саласындағы кісілерді көп айтамыз. Рухани кәдімгі толысқан үлкен кемел кісілер деп оған сөз жоқ. Ал енді техника, жаратыстану ғылымы саласындағы үлкен тұлғаларға келетін болсақ, ол кісілердің де арасында шын мәнінде ұлттық танымды, ұлттық ділді, ұлттық рухты бірінші кезекке қойып, жасаған дүниесінің бәрін қазақ үшін, ел үшін жасасам деп жүрген қайраткерлер бар. Сондықтан бөле жарып мына кісі деп айту ыңғайсыз шығар, бірақ ондай азаматтардың және біздің аруларымыздың көп екенінде дау жоқ. Мысалы сол алаш зиялылары одан артына ерген Мұхтар Әуезов атамыз бар. Одан кейін Әлкей Марғұлан сияқты қанша тарихты зерттеп отырып, археология бар, мәдени сала бар, қандай еңбектер жазып кетті, сол кісілер туралы толық адам, кемел адам деп айтсақ әбден болады. Жанат апай, бүгін біздің студиямызға келгеніңіз үшін, уақыт тапқаныңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Сіздерге де көп рахмет. Ұстаз бен шәкірт арасында көзге көрінбейтін, тек түйсікпен сезетін, жүрекпен ұғатын тылсым байланыс болады. Мұны дана Абайдан артық ешкім айта алған жоқ. Білімдіден шыққан сөз талаптыға болсын кез, нұрын сырын көруге көкірегінде болсын көз. Эфирде жүздескен шағайын.